Тележурналистикада ең кең тараған әрі көрерменге оқиғаны шынайы түрде жеткізетін жанрлардың бірі телерепортаж. Репортаждың басты ерекшелігі оқиғаны сол мезетте немесе оқиға өткен жерді көрсету, көрерменге болған жағдайды көзбен көргендей әсер беру. Тележурналистика зерттеушісі Әбдіжәділ Жидегүл өзінің тележурналистика атты еңбегінде телерепортажды теледидардағы негізгі ақпарат жанрларының бірі ретінде қарастырды. Автордың пікірінше, телерепортаж бұл журналистің оқиға орнына барып, сол жердегі жағдайды бейне, дыбыс және сөз арқылы көрерменге нақты әрі әсерлі жеткізу. Яғни репортажда журналист тек ақпарат беріп қана қоймай, оқиғаның атмосферасын, қатысушылардың пікірін, жалпы жағдайды толық көрсетеді. Тележурналистикада репортаж көбіне қоғамдық маңызы бар оқиғаларды қамтиды. Мысалы, саяси кездесулер, мәдени шаралар, әлеуметтік мәселелер немесе төтенше жағдайлар. Бұл жанр тележурналистика туралы басқа да еңбектерде кең таралған. Мысалы, ресейлік зерттеуші Кузнецов жазған «Телевизионная журналистика» кітабында репортаж теледидардағы ең динамикалық жанр ретінде сипатталады. Осы тұрғыда репортаж жанрына жататын апта бағдарламасы. Қазақстандағы аналитикалық ақпараттық бағдарлама. Бұл бағдарлама хабар телеарнасында көрсетіледі және апта ішінде болған маңызды саяси, әлеуметтік және экономикалық оқиғаларды талдап, көрерменге түсінікті түрде жеткізеді. Бағдарламада журналистер әртүрлі тақырыптарды көтеріп, сарапшылар пікірін біліп, қоғамдық өзекті мәселелерге талдау жасайды. Мұнда репортаж элементтері жиі қолданады. Яғни тілшілер оқиға орнына ақпарат беріп, нақты деректер мен пікірлерді жинақтайды. Осындай маңызды тақырыптардың бірі дәрігерлердің науқасты онлайн қабылдағаны дұрыс па? Соңғы жылдары медицина саласында цифрлық технологиялар кеңінен қолданылып келеді. Онлайн қабылдау арқылы науқас дәрігермен интернет арқылы байланысып, кеңес ала алады. Бір жағынан бұл жүйенің артықшылықтары да бар. Мысалы, шалғай аймақта тұратын адамдар дәрігерге бармай-ақ кеңес ала алады. Уақыт үнемделеді. Кейбір жеңіл ауруларға қатысты тез ақпарат беріледі. Алайда бұл тәсілдің кемшіліктері де бар. Өйткені кейбір ауруларды нақты анықтау үшін дәрігер науқасты тікелей көруі қажет. Онлайн форматта диагноз қою әрдайым дәл болмауы мүмкін. Сондықтан мамандардың пікірінше онлайн қабылдау тек алғашқы кеңес беру немесе жеңіл жағдайларға тиімді болуы мүмкін. Осылайша апта бағдарламасы қоғамдағы осындай өзекті мәселелерді көтеріп, көрерменге түрлі көзқарасты ұсынып, мәселенің мәнін терең түсінуге тырысады. Реалити-шоу «Сезім бағы». Қазақстан теледидарында соңғы жылдары көрермен қызығушылығын арттырған жобалардың бірі «Сезім бағы». Бұл бағдарлама адамның сезімі, махаббат пен қарым-қатынас тақырыптарын қозғайды. Бағдарламаның негізгі идеясы бойдақ қыз бен жігіттердің бір-бірімен танысып, өзара түсінісіп, болашақ жарларын табуға мүмкіндік береді. Қатысушылар студияға келіп, өз өмірін, мінезін, болашаққа деген көзқарасы туралы айтып береді. Сонымен қатар бағдарлама барысында түрлі сұрақтар қойылып, олардың бір-біріне деген көзқарасы мен сезімі байқалады. Бағдарламаның тұрақты жүргізушісі Айдай Исаева. Ол қатысушылардың әңгімесін жүргізіп, шынайы эмоциясын көрсетіп, көрерменге бағдарламаның негізгі оқиғаларын жеткізеді. Сезім бағы жобасы НТК телеарнасында көрсетіледі. Бағдарлама эфирге күн сайын әдеткі сағат 12:00-ден аптаның дүйсенбі мен сенбі күндері көрсетіледі.